армысыздар, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Сіздермен бірге Айдос Мәлікұлы. Ақпарат құралдары мемлекеттік тапсырысқа тәуелді болуы керек пе? Аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының проблемасын зерттейтін бірлестік құру қажет. Алматы ва аймақтық телеарналарға тегін қызмет көрсетпек. Бұл мәселелермен жаңалықтар Астанада өткен Қазақстанның аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының форумында талқыланды. Форумға бас аяғы 200 делегат қатысты. Жиында бас қосқан қауым Қазақстанның ақпараттық қауіпсіздігі, ақпарат көзіне сенім, мемлекеттің бизнес пен бақтың арақатынасы, жаңа технологиялар мен мүмкіндіктер, тележаңалықтар мен сараптамалық бағдарламалар дайындаудың ерекшеліктері, мультимедиалық журналистика контент құрудың ерекшеліктері тақырыптары бойынша пікір алмасты. Айтулы жиынға біздің арна өкілдерде қатысып, аймақтық бақтың бары мен жоғын талқылап қайтты. Елордада өткен форумға республика бойынша барлық аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Аймақтық басылымдар мен телеарналардың мұң-мұқтажына соңғы кезде назар аударыла бастаған сияқты. Сарапшылар соңғы 10 жылда аймақтық бақ республикалық бақпен бәсекеге түсетін деңгейге жетті деген пікірде. Тіпті аймақтық басылымдар бұл орайда басымдық беріп жатады дейді саясаттанушы Ерлан Қарин. Алайда олардың проблемасын көтеріп, мәселесін шешетін бірлестік жоқ әлі күнге дейін. Қарин бұл орайда аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарының проблемасын зерттейтін бірлестік құруды ұсынды. Жиында өңірлік журналистердің біліктілігін көтеретін Қазақстандық оқыту орталығын Қазмедиа аясында құру туралы ұсыныс айтылды. Сарапшылардың пікірінше, аймақтық арналардың басты мәселесі қаржылық қолдаудың әлсіздігі. Бұл орайда мемлекеттік тапсырысқа басымдық берілуі керек. Енді аймақ телеканалдар өте жақсы дамып келеатыр. Оның ішіндегі сапалы контент шығару, жалпы көрермендерді қызықтыру дегенмен де алдағы уақытта мықты қолдаусыз болмайды. Әсіресе мысалы қазақ тілінде дайындалған материалдар орыс тілімен бәсекелесіп болу қиын. Себебі ондай қаржылық жағдай жоқ және орта жоқ дамытатындай. Мысалы сол себептен алдағы уақытта мынау мемлекет тарапынан әділ бағалау және ол бизнес көзқараспен бағалау емес, мемлекеттік қажеттілігімен, мемлекеттік саясатпен бағалау керек. Саясаттанушылар болса, аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мемлекетке қолын жайса, бәсекелестіктен ұтылады дейді. Ертең аймақтық ақпарат құралдары республикалық ақпарат құралдары сияқты мемлекеттік тапсырысқа құрсауына түсіп қалуы мүмкін. Бұғауына түсіп қалуы мүмкін. Себебі бір жағынан мемлекеттік қолдау керек. Оны ешкімді жаққа шығармайды. Аймақ ақпарат құралдарының өкілдері де айтады, бізге тапсырыс керек деп. Бірақ ертең тапсырыс болса, ол ертең олардың бәсекелестігіне де кері әсерін тигізуі мүмкін. Ал аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері болса, мемлекеттік тапсырыстан бас тартпас едік дейді. Себебі өңірдің мұң мұқтажын жергілікті органға жеткізіп, әкімдіктердің тез қозғалып, дер кезінде шешім қабылдауына себепкер болып жүрген аймақтық арналар. Республиканский каналдарға госзаказға көп ақша бөлінеді, да? Біздерге только крохи какие-то перепадают. Қалғаны вот өзіміз деген, өзімізбен өзіміз вот күн көріп жатырмыз, да? А государственная политика мәселесінде, сайлау кезінде аймақтық СМИ-лар керек болып қалады. А когда бізге керек кезде госзаказдар, мысалы үшін тендерные какие-то, біздің на задний план сырт ұстайды. Ал аймақтық телеарналар үшін жария болған жағымды жаңалық Алма ТВ компаниясының бас директоры Жомарт Ертаевтың мәлімдемесі болды. Кәсіпкер жомарттық танытып, алдағы жылдан бастап өңірлік телеарналарға Алма ТВ тегін қызмет көрсететінін айтты. Бүгін ең қуантқан мәселе ол регионалдық телеарналар үшін Алма ТВ кабельдік жүйеде жасайтын оператор. Сол біздер регионалдық телеарналар үшін тегін ұйымдастыратын болдық арналарды қосу. Сосын халыққа жеткізу. Сондықтан біздер көп ақша үнемдейміз. Сондай осы форум аясында өңірлік басылымдар мен телеарналардың өкілдеріне шеберлік сағаттар ұйымдастырылды. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ағымдағы жылы шаһарымызда көліктерді тонау фактілері көбейген. Бұл туралы Орал қалалық ішкі істер басқармасы әкімшілік полиция бөлімінің қызметкерлері мәлімдеп отыр. Көбіне бұндай қылмысты оқиғалар жүргізушілердің өз темір тұлпарларын қараусыз немесе тұрғын үй аулаларында қалдырғанның салдарынан орын алуда. Осыған байланысты полиция қызметкерлері аталмыш фактілерді болдырмау мақсатында алдын ала көлік жүргізушілеріне түсініктеме жұмыстарын жүргізуде. Баршамызға да белгілі, күн сайын шаһарымызда көліктің санының өсуі толастар емес. Қазірдің өзінде облысымыз бойынша 180 мыңнан аса көлік тіркеліп отыр. Бұл транзиттік номермен жүрген темір тұлпарларды қоспағанда. Сондықтан да болар, оңай жолмен ақша тапқысы келген ұрылардың қылмыс саны артуда. Полиция қызметкерлерінің пайымданша көбіне қылмыскерлер көлік иелерінің автомагнитолы, ақша, құжат, бейне тіркеу құрылғыларын қолды қылатын көрінеді. Дайындалған ұсынымдарды қала көшелерінде автокөлік иелеріне үлестірдіміз.
осы ұсынымда жүргізушілерге келесі кенестер берілді. Автоколікті түнгі уақытта үй ауласына қою қауіп, гараж немесе автотұраққа автоколікті қою қауіпсіз болып табылады. Автоколікке дабыл белгісін орнату қажеттілігі және де көлікке бағалы заттарды тастамау. Білгенімізде ұрылар көбіне түнгі мезгілде өздерінің арам пиғылдарын жүзеге асыратын көрінеді. Көліктің иесі жоқтығын және темір тұлпарда арнайы дабыл қаққыш, яғни сигнализацияның орнатылмағандығын білгеннен соң көліктің кілтін бұзып, ішінде бар затты қолды қылуда. Сондықтан да көліктеріңізді көзге көрінер арнайы жерге қою керек дейді мамандар. Негізінен менің көлігімді екі мәрте тонаған болатын. Сондықтан да мен өз машинама арнайы сигнализация орнаттым. Және де әрдайымда көлігімді автотұрақта қоямын. Әрине бұндай шараларды жиі өткізу қажет. Өйткені көбі қалада не болып жатқанын білмейді. Мен гаражда қоямын. Өзімнің үйде тұрамын, гараж бар. Сигнализация бәрі бар. Сонымен қатар соңғы кездері автокөлік дөңгелектерін шешіп алу фактілері де көптеп кездесуде. Сондықтан да полиция қызметкерлерінің айтуынша ұрылардың қолына түспес үшін өз көлігіңізді арнайы жерлерде тұрақтандырып, арнайы дабыл қаққыштарды орнатқаныңыз жөн болар сөзсіз. Саид Басар, Дәурен Дүйсенбиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Мемлекеттік тілімізді насихаттау және дамыту мақсатында тіл саясатына тұрақты қалам тартып жүрген журналистер арасындағы тіл мен тілші байқауының бүгін жүлдегерлері анықталды. Байқауға облыс көлеміндегі 60-қа жуық тілшілер қатысып бақтарын сынаған. Оза шапқан қаламгерге биылғы жылы 400 мың теңге қаржылай жүлде табысталды. Жалпы байқау жөнінде тілшіміз тарқатсын. Биыл екінші мәрте ұйымдастырылған сайысқа тілшілерден 64-ке тарта мақала түскен. Мақалалардың тақырыптары да әр бөлек. Байқау мақсаты мемлекеттік тілдің мәртебесін үстем етіп, отаншылдық пен елдік рухты көтеру. Биылғы жылғы байқаудан қазылар алқасының төрағасы Ақжайықтың ақ шағаласы Ақшта Бақтыгереева журналистердің жүрегін таңдау оңайға түспегенін айтады. Ана тілің арың бұл ұятың болып тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте, өз анаңды құрметте, өз еліңді құрметте. Бұл отан сүюдің, бұл патриотизм. Басы. Ал енді басқа да ұлттардың қазір біздің тілді үйренуі баршылық. Ол да бізді қуантады. Әрине, алдымен біздің өзіміздің осы өз ұлтымыз, өз жастарымыз өз тілін құрметтеу керек. Міне осыған орай біз осындай тілдерді дамыту басқармасының бүгін сол іс-шарасына орай өзіміздің облысымыздағы осыған атсалысып жүрген қалам ұстаған азаматтарға өздерінің тиесілі орнында жүлде бердік. Бұл сынаққа қатысушылар газет, журнал және сайт беттеріне жарық көрген материалдарын жіберуі тиіс болатын. Осы байқауға өз мақаласын жіберген ақын тілші Ғайсағали Сейтақ «Көшеңді түзе ағайын» мақаласымен бірінші орынды иемденді. Мемлекеттік тілге қызмет ету, мемлекетке қызмет ету деп білемін. Ол біздің күнделікті жұмысымыздан көрініп отыруы тиіс. Жалпы бұл байқаудың болатын жөнінде мен кеш білдім. Дегенмен де мынау жыл бойы Қазақпарат агенттің сайтында жарияланған мақала сұхбаттарымды кейін ұсындым. Сондай ақ осы Орал өңір газетінде «Көшеңді түзе» деген ағайын деген мақалам жарық көрді. Қазір осыған байланысты пікірлер басылып жатыр. Бұл да үлкен жаңағыдай оқырмандардың арасында пікірталас туғызды. Биылғы жылы байқаудың қаржылай жүлдесі бірінші орынға 400 мың, екінші орынға 150 мың, үшінші орынға 100 мың теңгеден бұйырды. Алайда осы жүлдегерлердің ішінен жас тілшілердің тізімін байқай алмадық. Айдос Мәлігұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Күнізге кепсікін ақпараттар легі осындай. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатты ашып айтатын ТДК 42 телеарнасы әр шаңырақта қосылып осына ғайын. Жүздескенше.